Ассаламу алейкум, барлықтарыңызға осы роликке келгендерің үшін көп рахмет. Неде болса, баяғы рубрикамызды жалғастырамыз. Ютуберге расты үйрететін боламыз. Біздің үйрететін ютуберіміз ол Mix.kz. Ол көбінесе Roblox ойын түсіреді. Ирастыққа вообще кіріп көрген жоқ. Ода 0 сағат. Ирастың ішінде қалай атысу керек, незат лутай жету керек, ештеңені білмейді. Сондықтан да барлығын басынан үйрететін боламыз. Менің ойымша бұл видео сіздерге ұнау керек деген ойдамын. Егер де осы видеоның жалғасын көргілеріңіз келетін болса, комментарияға жазып, лайкты әдемісінен басып кетсеңіздер, әдемі олар еді. Не де болса, приятного просмотра барлықтарыңызға, видеоны до конца қараңыздар. Қызық болады соңғы жағында. Так, ассаламу алейкум. Достар, сіздермен бірге Варкей. И менің қасымда бүгінгі қонағымыз Микс. Оны барлықтарыңыз танитын шығарсыңыздар. Ассаламу алейкум, достар. Қалайсыңдар? Я, бүгін не де болса, Микске расты үйрететін боламыз. Енді растқа ол бірінші рет кіріп жатыр. Сондықтан да полный настройкасын и выживать етуді барлығын түсіндіретін боламын. Не де болса, лайктарыңды қазірден баса беріңдер. Так, Микс, не де болса, экран ашып жүрмеген растың. Солайтам, мен жерде дым табылмай тұрмын. Сол, мен саған барлығын четкасын үйрету жерейін. Енді бұл жерде енді саған не керек қазір қапталдан сен язык ауыстыру керексің. Қара, үстінде сұрақ белгі аватарың тұр, почта тұр, и А деп тұр ма, не қара, сол жақ үстінде. Вот соның ішінде орыс тілін таңда, әне тұр, үшінші рәттің өтіншісінде. Қайсы сет? Четко. Енді бұл жерде настройканың ішінде поле зрения, өзің білесің ғой, поле зрениені қандай қылатын. Поле зрения? Ат беру лица нам. Да, ат беру лица, кішкене алыстатып үлкейтетін, да? Сен енді 90-ға дейін көтеріп тастасаң да болады. И потом мына жақта прицел. Типа, кеше осы новыйдан обновление шығарды осы растқа, да? Заттар ғой, сен жүгіріп кеткен кезде камераң кішкене қозғалады, типа, шын өмірдегідей жүгіріп кеткен сияқты боласың. Егер де керек болатын болса, қойып қойсаң болады, керек емес болатын болса, алып тастасаң болады. Ой, қозғалса, қойып кетеді ғой, жазбаймыз. Онда, жоқ, сен прицелді өшіріп тастадың, оның үстіндегіні өшіресің. А, нормал? Иә. Прицел жасамаған кезде прицел тұрады. Ол кәдімгі, CSGO-дағыдай. Тұра береді, негізі ол оңай, мен өзімде тұр. Тұра берген дұрыс шығар деп ойлаймын саған. Пингті барлығын көрсететін. Иә, соны ғой. Бүкіл затты көрсетеді. Қара, астында қазіргі FPS-ың көрініп тұр уже. Так, енді астына қарата цензураға өтеміз. А то цензураны қоймасаң, бірдеңелер көрініп қалуы мүмкін. Так. Тұра берсін, алла. Құма натуре жұды. Алып тастау керек оларды, ата банға кетіп қалсын. Так, Нагата дегеннің ішіне кір, біріншісіне. Ең астындағын ғой. Вот, все, басқасын шықмасаң да болады. Так, астында ғана түсір, так. Так, физика. Так, екеуін вкл қылып тұста. Бұл екеу ондай қатты керек емес сат, FPS-ыңды жейді просто, да? Так, енді интерфейске кеттік. Бұл жерде енді размер интерфейсі кішкене кішірейтсең болады. Мынау кәм, экран нем болып тұрған шығар. Вот, қара. Мен негізі 0.7-мен ойнаймын жалпы өз басым. Анау бірақ кішкене, кішкене асықпай істеу керек. Так, 0.7 саған енді қалай жалпы өзіңе? Ой, 0.8-ді ғой. Вот, 0.8. Өзіңе ыңғайлысын қоясың. Мына жақтан басқа ештеңе шықмай ақ қойсаң да болады. Ол осы нормальный сияқты, средний как саған. Да? Так, аудионың ішіне кір енді. Так, мына жақта енді общий громкость деген ойынның дауысы. Кәм, общий ойынның дауысы. Давай средний ойын болды. Иә, қатты шығып кету мүмкін. Ал ана инструмент дегендерді азайтсаң болады. Барлығын 0.4-ке қойып қой. Потому что қатты шығады да дауыстар, да? Так, экранға кетенді. Режимді Full HD ғой. Режим Full. Аха. Применить бас жүр. Басын. Астындағы ограничитель FPS-ы деген бар ғой. Сол екеуін вкл қойып қой. Екеуін вкл қойып қой. Енді тағы да применить бас жүр. Так, енді графикаға кеттік. Основной зат. Бұл FPS-ы да барлығын көрсететін. Так, бұл жақта енді сенің компьютеріңе қарай, бұл растың өзі қойып берді саған, да? Кәмен саған не нужный заттарды и нужный заттарды айтатын болам. Так, неде болса, сенің компыңа қарай 4-ті қойып берсе, 4 тұра берсін. 4 пен 5-тің разницасы ондай қатты емес. Так, DLSS қосып қой. Менде қазір 5 тұр. DLSS қосып қой сен. Макс куалитиге қой. Ультраға емес. И качество теней, и макс источника тенейді 0-ге қойып тұста. Сондықта. Соның астында. Да. Ана екеуін сырып таста. Кәм, до максималки. Качество воды. Онда қатты FPS жемейді, но бірақ вода әдемі болып тұрады. Мына жақтағыларда тұра берсін. Дальнейсі прорисовка анауда мынау. Мына жерде трава дейді. Траваны алып тастапты ғой. Дальнейсі теней деген бар ғой. Дальнейсі не? Иә, соны 0-ге апарып таста. Соның астындағын полный қойып тастасаң болады, 16-ға. Вот.
енді, енді пока что четкий график кегетір. Тени травы дегенді вкылыл. Режим NVIDIA рефлексті бас үстінен 10 буст қойып қой. Идеально. Так, енді астына түсіреміз. Качество модель дегенді. Частиц дегенді полный алтасысаң болады. Бірінші тұрғанды. Вот, четко. Так, үшінші тұрғанды 0-ге қойып таста. Ең астындағы 0-ге қойып таста сосын. Эффекте енді сглаживанием. На жақта енді сглаживание саған қалай көрінетін өзің таңдау алған жақсы сияқты мен ойынға кірген кезде. Просто мен өзім көзім үйренскен осы TSS. Так, на жақта енді бұл жердегі эффекттер көбінесе FPS жит. Енді сен раста видео түсіретін болсаң, жақсы графика керек болатын болса, сен бұларды қалдырсаң бат полный. Ал егер де FPS қаз маған важный дейтін болсаң, сен осы жерден эффекттерді алып тастасаң бат, мен саған айтайын. Қайсысы керек саған? Не-не, пока көрін ойында кіріп FPS шейтін болса, есіне алып тұсай қойым ұжыға. Давай. Так, онда ұлтын болса, онда в разработке последняя настройка. Так, бұл жүрді барлығы сенде четкі тұр екен. Енді микс 100% ойнауға дайын барлығын кәзір. Давай. Ойынға кірген кезде көреміз, неде олса, әдем серверге кірейік ал. Ал так, достар, біз сервердеміз кәзір. Бұл классический сервер. И бұл жақта енді бүкіл атмосфераны сезіну үшін, неде олса, миксы осы жақ алып келдім. Тез дамып кететін сервер емес, кәдімгідей кішкен қиналып дамитындай сервер, енді ондай қатты емес, более-менее средний. Так, микс қазір S6-та екен, форматизатор, че там, не істейсің? Тас пен ағашты батырлатып жатсың ба? Так, көрік, неше береді екен мына жақта, кәдімгі датау классика ғой, ема, кәдімгі свежий ағаштың өзіне тасқа деген 10 ағаш беріп тұр ғой, йо-майо. Екі ағашты деп тұрды ма? Қарнашы, тамаға кеп бешеш маған. Сен кәдімгідей адамды кәдімгі жұмсап тұрсың ғой кәдімгідей, да енді сен новичоксың ғой, енді көмектесемін ғой барлығына. Қазір мына жақтан грибы теріп алып келейін. Так, мына жақта грибылер шықса, неде болса грибы теріп алып келеміз. Бочкілерден де шығады ғой бірдеңелер. Иә, бочкілердің ішінен компоненттер шығады. И бочкілердің қасында үлкен такой андай оранжевый ящик болады үлкен, соны ашсаң тоже компоненттер шығады. Мен саған общем сникерс пен общем канистр су алып келатырмын, братишка. Кәм ат души кәм тоғаласың. Жерден құйып алып кеткен жоқсың ба? Оны енді ішкеннен кейін көресің ғой, неде болса. Так, өзің жесің ғой сосын ішемнен. Опа, шамайды хитрі айтып отқан тұрын қараны әттөрін. Так, сен бар ғой, қасымызда картан ашық бара, G2-са картан ашық бара, сол жерде заправка деген бар қасымызда. Заправка? Иә, қара заправка деген. Сен S6-ға сол жаққа кел, заправкаға кел. Мысалы, осы жерден де заттар бар, үйретіп жіберейін. Е, турил дей ма, турил тауып. Хорош. На, қалай алып тұрсай? Нені? Открыть дедім де, енді жауылмай тұрмын. Escape. Қайтадан escape. Қайтадан ені бассаң да болады, если че. Оо, менде топовой топор, топовой кәдімгідей кирка, ё-моё, қазір от душесін информит еткіземіз микске қазір. Миксті жұмсаймыз на туре, туда-сюда, братишка. Қазір көрсетейік оған, не сладкая жизнь на туре. Лут айротын. Е, зато саған тамақ алып келатырмын кәдімгідей, бар ғой. Лутты жинай бер, қазір мен саған олардың барлығын, қаяққа не істейтін барлығын түсіндіремін. Так, тас керек екен бізге. Тас болса, біз стрела жасай аламыз. Микске сразу оружие вераламыз қазір. Пока бірінші левелдің оружиесі. Давай, маған топовый жер, топовый оружие. Жа, бірінші левелдан басса на туре, саған қайдан сразу топовый на туре. А, маған АК-47 керек, АК-47, давай. Ой, мой, наның деген, мынаның сұрауы жаман ғой, ёмай. Так, міне, так, достар, зеленый ящик тұр екен мына жақта, оны шықпаймыз, микске алып қояйын. Заправка, походу, соңғы раунда лута жетілмеген. И мына ящикте де алып қояйын. Ана, сен бе жүрген әне? Иә, мен. Түс, бергіл. Опа. О, біреулерге атыр ғой голый. Ха-ха, кел, братишка. Ема сен персонажың деген. Бар, нормально. Қалай жағдай, мынандай заттар жасай аласың, қара. Я понял? Типа, how do you do? Дейсің ғой, ше мен шоколадныймын ғой. В-ны басып тұрасың. В-ны басып тұрасың, в-ны. В-ны басып тұрасың, сол жерде саған андай заттар шығады, эмоциялар. Иә, істеп отырмын ба, міне, окей дейін. Жоқ, үстінен бүйтіп апарасың да, бүйтіп апарасың типа, да? А, мишкіні басын біріп пе? Иә, мишкіні, сесі тағы. Оза жоқ, сен кәм лысый, анандай сияқсың ғой, сен кәм сақалмен, шашы жоқ, лысый пашамайды. Өзім бұралам ба?
Жоқ, өзің көре алмайсың. Мен видеомдан көрерсің, брат ала. Сикам загаровсың ба кәдімгі. Мен шоколадтым. Бергел, бергеле, бергел қақайтып тұрсың жынды да тұр. Тима басқа алқына бұтын. Дубинг сауалғын сен. Я бергел, Тима қосыл, бергел, Тима қосыл. Қара, тапты бас. Я, тапты бас и... А, мені принят. О, мы башасайды, башасайды, башамайды. Сол кезде сен өзің тиммейтіңді джиді басып картада қайықта жүргенін біле аласың. И өзің адамның үстінде зеленый шығып тұрады. Шатаспайсың ғой, шым айтқанда. Соның ғой. Так, міне мексі ұста. Мынау саған грибы. Бұл грибы деген ондай қатты хп бермейді. Но бірақта әйтеуір көмектеседі өліп қалмауыңа. Мынау енді сникерс, мынау су. Екеуін де жеп қойсаң ба, суды ішсең ба. Суды ішу үшін үстіне апарасың да, выпить содержимое дегенді басып, жаймен ішесің. Инвентарымды қалай ашамын мен? Инвентарыңды таппен ашасың, таппен. Таптош, ортасында тұр бағам. Мен онда сау, но. Ох, ол сен қолыңда жүре берсін. Жүре берсін, жүре берсін. Қаз мен саң оның барлығымен не істеу керек екен көрсетсем ғой. Ала бер назыттың барлығын. А, давай, давай. Жүре берсін, жүре берсін. Сен пока что новичоксың ғой, қаз мен саң барлығын көрсетсем. Так, енді қара міне. Мынау топор, мынау кирка. Үшін бұл топор кирка деген железный. Бұл деген екінші левелдікі. Бұлар енді топовой десем де болады. Тама жоқтың, тама жоқтың. Ой, хорошо, хорошо, там оживаться, отвлекать тебя какой-нибудь день. А, бен жив олайын ба? Живер, живер, смело. Окей, она екеуін алып ол. Енді сол екеуімен қара топормен сен ағаш форметет аласың. Сен жаңа топорың болса көп ағаш форметет аласың. Ал жаңағы киркамен тастарды кет форметет аласың тез. Бұдан да тағы, одан да улучшенный түрі бар. Ледоруб деген бар. Біз деген бандитский қазір NPC город деген бар. Соған барамыз. Сол жақтан деген сен бур сатып ала аласың. Білетшесің бурды? Зат екен. Жоқ. А, бұл жер қазатын ғой, иә. Иә, сол жер қазатымен сен деген тас қазып кәдімгідей тез форметтейсің, понял? Сондай әртүрлі заттарға бөлінеді. Енді бірінші левелді қара, таптос, таптос. Ей, оны ұрма, оны ұрма, онымен оны форметтейсің. Башамайды. Мен айтам сен пока что сөйшке керкерканы сындырып аларсың, башамайды. Таптос, таптос. Аха. Үстінде қара, создание деген бар. Соның ішінде кәрі. Иә. Вот мынаның ішінде енді әлде де кәм танысатын заттар көп саған. Бұның ішінде деген даже көп заттар изучи болмағаннан кейін саған көрінбейді. Но бірақ саған барын көрсетейін. Не де болса. Общийдің ішіне кір. Ей, бұл жерде міне қара кішкентай ящик бар. Типа да. Үлкен екі есікті ағаштан жасалған есік бар. Бір есікті бар. Сен соларды крафт етесің. Мына жақта спальный мешок деген бар. Сен спальный мешокты 30 тканға крафт етсең, өзіңе удобный жерге қоясың, сен сол жерден өлгеннен кейін тіріле аласың. Түсінің бе? Менде жоқ ондай. Ол болу үшін, ол болу үшін мынаны алма. Тканды ал. Қара жердегі жатқан. Сол кезде шығады саған. Сен соның үстіне баста бір рет крафт етіп жүр, не де болса. Крафтқа қой жүр. Жаймен өзі уақыт өткеннен кейін крафт етіп береді 14 секундтан кейін. Ана асты жағында ма? Иә, создать деген кнопка бар, создать деген кнопка. Спальниктің үстіне басасың, спальный мешок и создать. Ага. 14 секундтан кейін береді. Иә, 14 секундтан кейін береді. И сосын қара кенкі деген зат көріп тұрған шығарсың андай. Ағаштан жасалған типа топор сияқты бірдеңе тұр. Инструменттің ішінде, иә, кенкі деген зат бар. Ол кенкі деген затты, ол сен үй құрастырасың, бұйырса қазір зат форматтейсің ғой. Осы кенкі арқылы сен үйді апдейтесің, там железаға, МВК-ға, тасқа, ағашқа улучшать ете аласың. И сосын жерде жатқан заттарды кенкімен бүйтіп подобрать етіп алуға болады. Түсінің ба, кенкінің деген көп жерлерде көмегі бар, вообщем айтқанда. Сосын, вообщем, каменный топор, каменный кирка деген бар. Ол енді бірінші левелдің форметтейтін инструменттері, оларды сен любой тас пен ағашты форметтеткеннен кейін сразу шығарып алуың болады без верстака. Предметтердің ішін аш, соның ішінде верстак деген зат болу керек. Астына қарата түсіргенің. А, первый уровень, иә. Бірінші уровеньде саған более-менее заттар, екінші уровеньде уже кәм тяжелый, үшіншісінде уже жесткий такой. Рейдке кәмгідей, жаңа калаш соның ішінде барлығы. Вот сондай заттар үшінші верстакта. И печка бар. Сен ресурс форметтейсің, ағаш қоясың, печка қайнайды. Жаңағы ішіне сера, металл, сондай заттарды қайнатсаң ба. Соны алып аласың, заттар крафт етесің. Қара көптеген эртлар бар. Порт, міне, NPC город деген бар. Железное депо, как раз ол жақта чинок тұр екен. Берсе соған барып келеміз. Чиноктың ішінен не шығатынын көрсем саған. Спутниковый тарелка деген. Чинок деген зат, ол 15 минут күтесің, ашып та, ішінен деген саған жоски бір рандом зат береді. Зривчатка или там топовое оружие деген сияқты. Как лутбокс бар ғой, білесің бе? Вот сондай сияқты. И
Ачистын сооружение дегенде көп мына жақта эртлар бар. Соларға барған кезде біреулерінде гол үйжісің, радиация береді саған, понял? Радиациядан өліп қалу мүмкінсің. Соңдықтан да сен кәм всегда нормально киініп жүру керексің ғой. Карганы көріп тұрсың ба, суда жүзіп баратқан? Корабль ма? Иә, үлкен корабль жүзіп баратыр ғой. Иә. Сол деген судың үстінде жүзіп баратырады. Сен өзің лодка или там летающий коптер создавать етіп алып, сатып алып, сен соған барасың. Ішінде деген ботлар тұрады. Соларды өлтіресің. Көп деген ящиктер, көп деген оружиялар болады. Соны лутатесің. Бұл топовый эрта десем болады. Бірақ судың үстінде жүреді, ол әр уақыт сайын шығады, понял? Картада 2 сағат сайын, әр серверде әр түрлі өшім айтқанда. Зеленый ящиктер ашпынан. Осының ішінде луттар болады. Чесы сапля! Ё-май, топовый топор еще! Ё-майо, миксингам жолын болғыш қой, пашамайтын оттури! Ема, сапля берген қой, прикиньте, достар, ё-майо! Қазір микс ең бірінші саплясын шақырап. Бұл несім енді саплян несі? Көрсетем, көрсетем қазір. Ол аирдроп. Сен отысың ба? Ішіне не шығатын сүніп тұрған шығарсың жалпы аирдроп. Ана, смоктайтыпсың ба сен? Иә, оны лақтырма қазір. Үйғырастырғаннан кейін шығарамыз. Мынау перерыбочек деген зат. Қара? Походу, бірдеңе қосатын. Ішіне компоненттерің саласың қолыңдағы не нужен заттар. Қайсы көрек не салғаныңды. Қолыңда жүр, эскейп бас жүр. О, нормальный заттар салыпсың. Қара, мен мынаның ішіне мынандай заттар салып қоямын ішіне. Осындай типа заттарды сен салып, запуск бас жүр енді. Астындағы тұрған уже перерыбочке саған жасап берген заттар. Соларды алсаң болады. Сол саған ресурс болады. Будущим. И заттар шығара аласың, затты изучать ете аласың. Соған сен заттарды бүйтіп қарастыра аласың ғой, шын айтқанда. Қолыңда ресурсыңа байланысты. Міне тағы да ящик. Па! Ема! Мынандай заттын тұр ғой. Жер қазатын бұр, прикинь, и еще питон саған. Пашамайт, алтоғымен. Ал натуре. Алу алайын ба? Алу ал саған натуре. Алу ал. Ема. Өзің ала бер ме, арбалет керек емес ме? Ема. Миша, менсінбейт натуре. Уже питон алу алған е. Ема, миксин кәдімгідей ұрық жол болғыш пашамайт. Картаны көріппісің ба, зеленый? Иә. Осы зеленый картамен әртүрлі эртларда лутач ететін комнаталар болады. Осы жасыл картаны и содан кейін синий карта деген болады. Көк. Ол средний. Ол сосын қызыл карта болады. Сол қызыл картамен бұйырса біз нефтевышка, там топовый эртлар лутач ететін боламыз. Бұйырса оны қалай алатын саған барлығын көрсем. Мынау енді заправка енді. Осының ішінен осындай компоненттер табасың. Эй, түсіп кетпе. Эй, ойла, берге. Пашамай, тықпын кетіп қат түссең. Сен хилица еттің бе айтпақшы? Қалай саған хилица ету керек екенін көрсең, айтпа, шықпы көйтетін. Мә. Мына бинтті айтпақшы, бинт. Міне, ол бинтті сен өзің де шығара аласың, естіші. Сенде ткань деген зат бар ғой қазір. Сен қара, бинтті медицина деген тапты бас, тапты бас. Медицинаның ішінен жаймен сазайтпен шығарып аласың ғой өзіңе керегін. Енді толтырып шығарып тастаса ма қазір 100 бинт тұр ма сен қолыңда? Пай, мына ящикті лутачич, мына ящикті лутачич шынап тұр. Екі оружие деп тұр ғой саған. Йо-майо, мынаның жолғышы болғып, мынаның жолы болғышынан деген. Ал бәрін қолыңа сыймай жатыр ма? Сыймай жатыр енді, мынаны лақтырып тастай өзің ауыл. Ой, сау бол ена түре, разрешить еткеніңе башамай. Жүр. Так, сен қолыңда не нужен заттар бар шығар, яры бар, что-то қолыңды бос еместігіне қарағанда. Shift басып жүгірсең де болады, есі чо. Шаршап қалмай ма? Жоқ, жақта шаршау деген жат жоқ вообще. Енді бұл видеоның ішінде полный затты мен миксіге түсіндіре алмаймын. Неге десеңіздер, біріншіден видео көпке созылып кетуі мүмкін, и еще миксінде бас ауырып кетуі мүмкін көп информациядан. Менің ойымша лучше екіге бөлгеніміз жақсы. Комментарияға жазып кетіңіздер, екінші бөлімді шығарамыз ба? Екінші бөлімде уже микске қалай рейд жасау керек, сондай заттарды үйрететін боламын бұйырса. Пока енді басын бастап атырақ. Метке қойдым міне. Неде болса картаны ашсаң бот, менің көк меткім көрінеді саған, қара. Мә, алысқа ма? Соған дейін жаяу барамыз натуре, не салыс. Қаз қараңғы болатын деп отыр как раз. Жүр, секірме ол жақ. Керек өзің бара бер жаяу. Лашып керек ма? Е, жаяу жүр натуре. Жүрем сен кәм. Пашамайтын натуре, мынау кәм новичокты айта алмайсың, лошытты да біледі емей. Біз кезінде деген жаяу жүгіріп біз бәр жерге. Жоқ. Мынаны ки сен. Антирадный костюм деген. Үстіне басасың қаптал. А, болды кию алдым. Кидің ба? Жүр қаш артыңнан қасқыр қолап келатыр. Жүгір тезірек. Жип қояды ана қасқыр. Қасқыр жүрмейміз. Өзің дейміз жүр мүмкін. Лучше зыт. Отты жағып ал, баспаймыз а бірге жүр. О, міне ең жақсы. Пашамайтын натуре. Оған миың жетпепті ғой да? Сенің миың жетпей тұр ғой соған. Е, мен әдейі сен соны түсінсін білсін деп айтпай тұрмын ба натуре? Мен айтпасам сен де оны баса беретін едің. Сен как бы соны білу керексің ғой, соны үйрену керексің ғой. И сен деген тесттер өтіп жатырмын ғой. Простой камень.
қолымдағы кирка топовый мен сонымен фармитет мен саны жарық қылып тұрам. Мынандай тез фармитету үшін жарық жерлерден ух бошым айт біледе біледе нормально так фармитеткен шығарсың мені сонда. Кәм ботты ойлады қой натуре қазір қасын қойып жүре ма деп ойлап едім ғой. Сен кәм менің заржиымды көрсең аузымды ашып мынаны да фармитет мынаны да фармитет давай жарық қылып тұрамын қазір бұйырса ұйғыр ұстыруға керек па. Сен ананы фармитету үшін артындағым жо сен фармитету керексің сен үйрену керексің ғой оның барлығына. Ой хорош хорош микс давай сен қолыңа сыймай жатыр мен алып жатырмын бәрін. Қалай жалпы өзің растың атмосферасы қалай ұнап жатыр ма ойынның механикасы нормально ма? Бұйырса қызығып осы жерден шықпайын деп тұрған сияқтысың ғой сен кәк па а орке кеттік натуре серверде вайп болып жатыр дегендей қылып басында бәрі сөйтіп айтады. Саған деген сера металл деген тастар бар соларды көрсеткім келіп отыр. Опа железный тас міне фармитетер мен бірінші рөлді ма сен фармитетер астыңнан мен алып жатырмын нормально работаем саған үйретемін қазір печкеге салып сен осының барлығын өзің істесең тез үйренесің. Ну, мынаны айналып өтеміз ба городты? Жоқ сол городқа барайық лучше саған городтың ішін көрсетейін лучше. Енді қазір мына жақта сенің жаңағы қолыңдағы металлолом деген затқа ей жүре бейтұрға кетіп жатқан ес мен қажыр сен бірінші сұрашышы қай жаққа бару керек бірдеңе барша деп жо метроның ішінде де заттар бар оны қазір асықпай да барамыз бірінші құрастырып алайық алмай ақ қой ол деген нелер ғой мусорлар ғой. Мусор сол үшін тастап сүт те мусор ма мына сүт па не дұрыс ау оқышы ш сүт дейді ғой братишка сүт натур так кеттік бұл деген NPC город бұл мирный город өлтіреміз ана қара жо бұл мирный город братишка мен саған айтып отырмын атынан білшейші бұл жерде мирный бәсе алынбайды да заттарым иә қолындағы оружиялар алынбайды бұл жерде сен не істей аласың біріншіден қара үстіне қара үсті жағына қара ана жаққа қолыңдағы металлолом болса 750 сен ұшатын коптер сатып ала аласың түсіндің бе ататын заттарды қара сен егерде осының айналасында біреулерді аттастасаң мына тұрған турелдер үлкен сені өлтіріп тастайды понял сосын саған штраф береді жарты сағаттың ішінде мына жаққа келе алмайсың сен бұл жақтың несі деген кәдімгідей жаман енді жаман не де болса сол үшін мынаның айналасында ешкімді өлтіріп тастап жүрме әйтеуір бұл жақта сен қолыңдағы металлолом ғой любой зат сатып ала аласың бұл магазиндердің ішінен қара мына жақта көбісі МПЗ там большая печка компьютерная станция деген заттар бар бұлардың көбісі негізі былай ойынның кезінде керек болады. Мына жақта тамақтар бар міне қара екінші магазиннің ішінде ал үшінші магазиннің ішінде сен обмен жасай аласың типа скрапты то есть скрапқа металл сатып аласың металлдағы скрапқа бүйтіп алмастыра аласың. Мына жақта енді нужный такой компоненттер бұл енді ферма жасаған адамдарға керек болады ферма жасаймыз енді бұйырса будущем бұл енді так мынаның ішінде компьютерге запчастьтер компьютерге сіз мәшинге е-мое компьютерге мәшиннің заты екен ғой да иә ол бірақ шіріп жатырған түрі ғой ол деген качествосы кетіп қалған андай май даттап кеткен түрі ғой іші майланып кеткен. Мына жақта да тоже ферманікі астында деген смок деген зат бар қара ең астында ол сол смокты сен сатып алсаң оған порох переработчик лақтырсаң саған порох пен зат береді металл вотчем сондай заттар аласың. Так мына жақта тағы да магазиндер бар жүр кеттік бұл магазиндермен сен деген мына жаққа келесің NPC городқа сен любой затыңды мына жақтан доступно ала аласың топовый заттарды сен изучать етпейді а мынаның ішінде манағы жоқ одежда керек емес алмай ақ қой лучше скрапыңды копить ет қазір керек болады. Мынаның ішінде енді ішін қарақ бара манағы менің балта заттарым бар иә вот соларды қара көрме сенде қолыңда деген инструменттер нормально такой инструменттер ол просто так жатпайды сен сатып аласың бұны да бензопила деген зат бар қара көк карточка бар иә вот соларды мына жаққа келіп сатып алуыңа болады. Бұның ішінде енді оружие сатып ала аласың ПВО турель деген зат ПВО деген зат білетін шығарсың коптерлерді сондайларды сбивать етеді атады сенің үйіңнің айналасына ПВО деген коптер жақындатпайды. Қайсы ПВО дейтін қайсы ең астында зенитная турель деп тұр ғой көрдің бе ішінде соның астында тұрған сол ішіне салатын ракета ол енді қымбат тұрады енді как бар 500 металлолом классикада енді көп турель деген тұр қара автоматический турель үшінші тұрған сен оны үйіңе қоясың тоққа жалғақ қоясың менде біріншісі бар соның ол деген гантрап ол деген сен турель деп қойып не айтып жүр десем мана турель тауып алып ну ол емес екен ғой ол гантрап та жақсы оны деген үйге қойып қоясың жаңағыдай қыстырып та ішіне оқ салып қойсаң
оған түскен адам сразу моментальная смерть вообще. Үшіншісі жаңағы автоматический турель, ол өзі атады кәдімгідей бар ғой, кәдімгі жестко топовый оружие салып қоясың. Так мынаның іші енді дрон, и сен сол карта осы дрон арқылы серверде адамдар деген выживать етіп отырып өздері магазин салып соның ішіне өздерінің үйіндегі заттарын сатса, сен осы жерден безопасно үйлеріне доставка жасай аласың. Понял? Анаң магазинін зат сатып аласың, дрон кетеді, саған безопасно әкеліп береді осы NPC городқа. Так мына жақта екі магазин бар, бұл енді важный магазиндер. Біріншісі компонент. Бұл компоненттер арқылы сен топовый оружие, үйге есіктер, сондай заттар крафтет аласың. Түсінің бе? Мынау полный ресурс енді қара. Сен ресурсты обмен жасай аласың. Егер де қолыңда тас көп болатын болса, ағашқа обмен жасай аласың. Егер де қолыңда скрап көп болатын болса, металл, тас сатып ала аласың. Топливо деген сияқты. Чисто торговля ғой бұл деген. Үлкен базар ғой, ойшым айтқанда. Тас керек па, тас? Е, лошадь тұрасында. Лошадь? О, алып бел, ал ол. Ой, қара лошадь еще. Ой, мен жақсы көретінім ғой. Топовый лошадь мынау деген, жосқы жүретін мынау деген. Шығады кәдімгідей. Еще деген астына копыта салып алсаң, андай да, тұқай тұқайына. Жүзгі кәм шәбәтін болады кәдімгідей. Жосқы, жосқы натуре. Ей, кеттік астына түс, астына түс. Мынау сатпайын деді ғой, пашам айтты, ат салол. Е, ат деген шаршақ болуы мүмкін, астында қара қыпы сияқты сары зат тұрады. Пай, мынаны қарасың. Е, тастардың үстіне түкен мінім бе? Құмар, құмар. Стоп, стоп, пір-пір деді тұрғызды. Жәймен крафтет өшім. План постройка деген көк қағаз сияқты зат болу керек, мана сен шығардың. О! Әдемі, от әдемі. Енді сондай төрт бұрыштың төртеуін қойып шық кәдімгі квадрат қылып та. Төрт бұрышты квадрат қылып төртеуін қойып шық. Жоқ, үстіне мінесің. О, мынау енді 2-2 деген үй бұл. Есіктің затын тауып аласың. Сен бір есік қоюыңа да болады, екі есікті қоюыңа да болады. Қара, мышканың қапталына басқан кезде асты жағында от каркас, есік каркас. Мына жаққа қоясың, қара. Міне, мынау кіреберіске қой. Кіреберісіміз өшіріп біздің. О, красавчик. Екі есіктік ол кәдімгі үлкендеу болады, қара, қасында асты жағында тұрады. Қойлы көрек. О, әдемі. Әдемі. Адам ба енді? Жоқ, ол жаққа қоймайсың, ол жаққа қоймайсың. Ол жақтарға қазір біз бұйырса стенка қоямыз, қара. Енді стенка қоямыз. Төрт бұрышты стенка тұру керек. Кәдімгі стена деп тұрады, қара, асты жағында. Иә, от соның бәрін қойып шық. Төрт бұрышты айналдырып қойып шық бәріне былай. Кәдімгі жауып тастап алыңдар. О, әдемі. Енді сен потолок қою керексің. Пол деп тұрады, пол. Потолок каркас па? Жоқ. Пол деп тұрады, тек чисто деп. А, пол. Вот. Үсті жағына қарап тұрасың да, тек үстіне тек полдарды орнап тастайсың. Тарс. О, әдемі. Так, сен қолыңдағы жаңа бур, там, ненужный оружие деген заттар тасса да, мен қолымдағы ресурстарды алып ал. О, енді осыларды апыт етесің енді. Мышканың қапталын басып тұрасың, қасына келіп и оңға қарата бүйтіп бұрайсың. Тасқа апыт етесің сол кезде. Әдемі. Полностью барлығын сөйтіп шығам. Әдемі. Бастамасы жаман емес. Бастамасы жаман емес. Ең басында біздер растқа келген кезде қалай апыт етуді білмей соломенімен үй құрастырып жүрді кезінде. Сен енді екінші уровеньнің үйін салып атсың. Негізінде ағаштанда да үй салады. Бұл енді тас кішкене крепкий болады енді. Сен мына жаққа да стенка қой енді, қара, микс. Бірақ стенка қояр алдында бүйтіп көк болып тұрады ғой, мына жерге қойған кезде көк болып тұрады ғой. Эрді басып жібер, стенканы айналдырасың. Әдемі. Енді апыт етіп жүр. Так, шкаф крафтилді ма? Шкаф, иә. Так, енді шкафты сен қойып үйренуің керексің да. Тұра, мен саған айтам, қара, мен саған түсіндірейін. Сен бұл үйдің схемасын түсіндірейін саған, қара. Егер де сен үйіңді тез рейд етіп кетіп шкафыңа кіріп кетпесін десең, сен шкафты глубо кәдімгідей бұрышқа тығып тастау керек басында, рейдер білмейтіндей. Егер де шкафыңды алса, үйің уже сен сынып қалуы мүмкін. Поэтому сен шкафты былай қарайсың, есігің мынаяқтан болса, шкафты мына бұрышқа қоясың сен. Типа да, сосын мына жақтардың барлықтарына бұйырса есік толтырамыз. Шкафты мына бұрышқа тікесінен қой. Жоқ, оның барлықтарына біз қазір буфер қоямыз, үлкейтеміз үйді, дамытамыз, сол кезде қиын болады. Так, көрейік ал. Без ошибок. Әдемі просто. Пай. Енді шкафтардың ішіне қара, сен не сала аласың. Мен қара, мынандай ресурстар сала аламын ішіне. Көрдің ба? Мұндай заттарды сен ішіне салып тастай аласың, ресурстарды. Четко.
жаңағы есіктерді бұйырса қазір крафтистілген шығар уже. Жаймен қой енді. Бірінші одиночный есіктен баста. Әдемі. Енді кодовый замок қоясың үстіне, сен үйіңе ешкім кіріп кете алмайды. Кодовый замокты аласың да, үстіне басып та анадай жаңағыдай. И есікте қой жүресің. Енді соның үстіне ені бас, өзің код қой. Енді сен егер де жалғыз өзің ойнап жатсаң, саған кодовый замок керек емес. Кодовый замок негізі қасында досы бар адамдарға керек. Потому что бір есікті 2-3 адам ашалу үшін да. Сен соло ойнап жатсаң жалғыз өзің, сен дверной замокты жасасаң болады, чисто ағаштан. 75 ағашқа дверной замок. Ол чисто өзің ашаласың, басқа ешкім аша алмайды, сен зломда жасай алмайды ашып. Так, спальникті шкафтың қасына қоймайды. Спальникті мынандай шет жақтарға қояды. Спальникті сен кенкімен алып аласың. Кенкіні ал қолыңа, ені басып тұрып алып аласың. Спальникті мынандай шетке қой, мен сияқты қара. Мен сияқты кәдімгі жерге жатқызып кішкене тақап мен қасыма. Вот четко. Көп орын алмау керек спальник деген. И шетте тұру керек қой. Спальникке ат жазып қойсаң болады. Картада сен өлгеннен кейін көп деген спальниктер қоясың ғой картада. Өзің үйіңдегі тұрған спальниктен шатаспас үшін типа үй деп қойсаң болады. Или там өзің білесің қандай ат қойсаң да. Мана қолыңда крафтилген печка бар ғой. Иә. Соны осы бұрышқа кәдімгідей қойып жіберсең болады. Давай орнатып жібер кәдімгі. Үйде деген осында кішкентай үйің болса, сен деген как бы тетрис ойнап отқандай болу керексің ғой. Кәдімгідей барынша кәдімгі бұрышқа кәдімгідей әдемісін қою керексің ғой. Түсіндің бе? Вот красавчик натуре, әдемі түсінді бәрін. Енді дәл осылайынан тағы да біреуін қойып жіберсің болады. Так, енді сен бұның ішінен қолыңа скраб ал. Мә. Скраб ал. Не елейін деп жатыр екен. Бірінші қой орамды сұрады ішпі. Ой, қой орамды да сұрады ішпі. Пашамайды, қаяққа қоюға болады мынаны деп та. Сен өз-өзіңді атып өлтірейін деп жүрсің бе? Қойма ол жерге, берген неге қоясың? Қара, ол гантрап деген зат, ол ловушка, түсінің бе? Егер де сен үйіңді рейдетіп отырған кезде сен андай қой жерге қой керексің, адам деген білмей қалатындай, түсініп отырсың ба? Ол жаққа адамның деп қойған. Ол жерге сен қара, міне қара мынандай қылып қоясың. Бергел, адам деген кіріп келген кезде мына жақта гантрап тұрса, қара өзіне мынай қара, жерде гантрап тұрса, былай қарап есікке осылайынан байқамай қалады ғой, дұрыс па? Вот солай ойлану керексің ғой сен. Қара, енді әдемісіне қой жер. Вот сөйтіп қоясың, типа сол жаққа қаратып. О, пай. Әдемі. Енді бұның ішіне бұйырса патрон саламыз. Yeah. Енді так предметтердің ішінде бірінші уровеньдік верстакты крафтетіп ал. Верстакты әдемі ғой деп ашамайды. Да, серный рудан ал. Соны ал да мына печкенің ішіне сал. Осын? Енді қара, печкенің ішінде екіге бөлуге болады слотқа. Үстінен басасың. Ей. Таныры жер сал қайтадан. Сал. Аха. Енді ортасынан ана үстінде қара. 950 деп бөлініп тұр ма? Иә. Соны бүйтіп соны алып барасың да, қасындағы слотқа бүйтіп қой жүресің. О, әдемі натуре. Енді ағаш саласың. Қосасың. Пай. Көрдің ғой. Осындай толтырып 3-4 печке қойып, қолыңдағы осылай ресурстарды қайната беруге болады. Біздің үйіміз қазір 499 тас пен 38 металл. Қомнаның шкафтың ішіндегі ресурстарымен қараған кезде бұл үйің сенің 6 күн 8 сағат тұрады қара үстінде. Сен қолыңда нан ішінде аз ресурс болса, или там ресурс қара жетпей қалып тұрса, айтып тұрады саған. Сенің үйіңде ресурс жоқ, осындай ресурс сал, или заттың үйің не жетіп кетеді. Құлақ болады, түсініп отырсың ба? Сол үшін всегда алып тұрама өзі. Иә, өзі анда-санда алып тұрады аз-маздан. Бірақ сен толтырып тұру керек басың. Иә. Айырдырып шақырайық, не де болса саған повезло как бар ғой. И содан кейін үстімізден самолет келеді да айырдырып лақтырып кетеді бізге. Шақырдың ба? Ай красавчик. Бұл енді полы классика болғаннан кейін жай түсетін шығар. Давай дымның ар жағынан шық шеш. О, не хуа-хуа деді ғой. Қорқытады, угрожающий болып тұрсың ғой, не де болса бар ғой. Сен дұрыс шалсың. Да. Мен енді қап қарамын ғой қарға, қалай шам қара. Дүк. Жоқ, ол ұры. Тұр, қара. Басына бұрғалып неген?
Алинго, Алинго. Ой, аю жир, ой, аю жир. Ультра аюда. Ой, бай, жигырды, жигырды. Ауэля, ауэля, аю мен қырма, қырма, қырма. Жүр, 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 қыпсас, қыпсас анан. Ультр, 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 атыңа, атыңа отыр, атыңа отыр, микс. Уала натуре аюды. Опа, опа, мен ғамна, мен ғамна, микс. Як слышно? Ультрдым, микс, ультрдым, братишка. Фармить это натуре. О-хо-хо, сочно, сочно фармишь. Микстың бірінші айырдропы пашамай. Тал келеатрал. Куриган. Миксыңды мана оружиялардың. То есть ящиктердің ішіне кәм везучи. Сразу айырдроп. Оружиялар. Стау отырат енді бұнан ішінен. Не шығады екен. Меніңше зрифчатки шығады шығар. Зрифчатки шықса сразу рейдет ұғылады. Так. Чо пачом? Лутат пе Куриган. Йоу майо. Ей, акел, акел. Йоу майо. Чё, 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 татры, не надо, не надо, ой, ну это, ой, ну это, син ЛРК стал другим, где Томпсон, Томпсон, миналай, Томпсон, да жито, инда, Томпсон, да миналай, как раз топовое оружие армин, ё, моя нитюшка лутатимс, ресурсы нужны, порох, трохара, я, все порох, барлык на крафтит постоянно, во. Четко. Соның ішіне патрон да сал. Бірінші тұрған срочкасына, екіншісіне металл улам сал. Енді изучать ет. Хорош. Сен енді бұлны изучать ет, өзің қазір үйреніп аласың. Содан кейін сен верстактың қасына келесің да, шкафтың ішінен металл аласың да, и порох аласың да, патрон шығарасың. О! Красавчик. Болды. Сен енді патрон изучать ет, үйрендің. Енді бұл верстак бізге пока что керек емес. Ішінен металл уламды алда. Кенкімен алып таста. Кенкіме ені бар, басып тұр алып таста. Кеттік неде олса. Бірінші ертіңді ұлтайты темзі. Так, қолымызда факел бар. Неде олса, фьюз бен карточкін алу ал, екеуінде. Бай, мұнау енді бүкіл нелердің растағы ертілардың ішіндегі ең оңай ерті. Бірақ ресурс осының ішіндегі өп бар, ой, мұне. Үстінде тұрған ящиктерді көріп түсінгі, мұне? Төрт ящик, тот бес ящик. Соны ұлтайты темізге болады, но бірақ сен паркур жасау керек басын. Мұнау паркурды оңай емес. Байқа түспе, микс лучше. Байқа түспе. Просто құлай бересің ғой, паркур бар ғой. Роман қиындау. Мен өзім құлайым кәдімгідей. Давай. Тест жасап көр. Мен маған қарап жаса паркурды. Подожди, подожди, подожди. Хорошо, хорошо. Артқа жүргетін істемей ме не? Секіргенде. Жоқ, анандай қылып асықпай, асықпай дұрыстап дұрыстап секіру керексің. Татыр, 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 татыр. Не шықпы сенде? Не шықпы? Жауап салды. Ана жақта қиындау болады. Вот так, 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 так. Ана секір. Ай, хорош. Еще. Красавчик. Ой, мешок! Хапын толтырол нормально, а то деген... Қалың ол бәр. Бір құлағанда жосы көлтіреді, а, не сейті хапын дегетіреді. Не, осылай да, типа, понял? Есу, асықпай, асықпай. Осылайынан. Наң үстіне, и болды, мына жаққа келдің. Айт отмын, мына жақ қиында ол үтші, не надо, может? Енді, мынаны сындырамыз. Қолында топор бар ма сенде? Топор орма қолында? Кеттік давай, мынаны сындыр. О, хорош, ішіне кір. Енді мына жаққа манағы қолында мен берген фьюз деген зат бар ғой, соны сал ішіне. Вот, соны салдың. Енді мына жаққа включатель бар, қара, көрдің бе? Жүк күтпас жүр соны. Кеттік аста, тезірек жүгіреміз, менің артымнан жүр. И мына зеленый затқа жүк өткізесің. Әдемі натуре. Пай, без ошибок, без ошибок. Бұның ішіне енді зат керек емес, свет бар. Көрдің ғой? Бұл жақтарда ящиктер көп тұрады. Ал бәрін. Дымын қалдырма. Мына жақта да ящик бар. Микс. Ненужный компоненттерді салып таста. Мен міне салып атырым, қазір кетір. Оны айналдырып шықсам өзі салып алатын, салып ала ма? Жоқ, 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 жоқ. Бір-бірлеп салып тұрасың. Біріншісіндегі срочкілерді переработчик жасап болғаннан кейін. Полны ресурстарды алып алма. Көрек, неше компонентпен ресурс шығатын көрек. Сен ресурс алып алдың ба не? Неше ресурс шықты жалпы? Неше ресурс шықты? Енді инвентарыңнан ашып қарашы, неше металл алам? Менде 1400, анау 600. Аттары қандай? 1400, металл алам 600. Оо, вот. 600 металл алам, ёмай. Сен қазір Игорь ғана бірінші верстактың ішіндегі заттарды не істей аласың? Ол тұра берсін, ол тұра берсін пока что. Оны изучать етеміз қазір барғаннан кейін. Верстактың ішіне заттарды изучать саласың, копируешь Игорь ғаннан кейін. Либо сен екінші уровеньнің верстагын шығара аласың 500 скраппен. Понял? Микстің бірінші эртісі кәдімгідей 100% без ошибок өтті. Қазір енді бұйырса нефтевышкамен и мына жақта пещерамыз бар. Бұйырса микске пещераға экскурсия жасайық. Скраптал артыңда тұр не. Соның ішіне келсін поговоритті басқан кезде я хочу купить вертолет деген шығады бірінші пункт. Так, бұны мен өзім айдай берейін лучше.
Потому что жалғыз сүрек оп тұрмыз. Бұл айда өте қиын. Жоқ, өте қиын біз әйде, шынды айтайын. Қазір соңғы жақтарында саған тестке берем. Миссиямызды орындап болайын. Вот сол кезде айда сен смело. Просто жарып алуға қорқып тұрмын да. Қазір аэродроп тұлтайтып кетейік. Бұның ішінен нормальды оружие шықса. Қазір нептишкаға керек болады бізге. Вау! Жестко, натуре. Тағдайлар кетісті. Да. Нормально. Барлығын ол кеттік. Кел, мына пит, мынаның ішінен затты алып ал. Мә. Мынаны азмас топливо салып берейін тағы да. Мынаны аласың да, басыңа киіп ал. F-ті басып жібер, лампочка жанады. F-ті басып жібер. О, натуре шахтер болдың енді. Кеттік енді. Жүр, неге болса. Енді пещераның іші деген слишком қараңғы, поэтому фонарикпен жүрген дұрыс болатын ана жақта бар ғой. Мен де өзіме жасап алдым. Так, енді пещераның іші деген просто так емес. Ойынға создавать етіп қойған жоқ бұны. Шығарып қойған жоқ. Бұның ішіне сен үй құрастыра аласың. Түсіндің бе? Подземный үй. Кәм шенді, кәм жуткий, қорқынышты. Міне. Осы жаққа сен уже үй құрастыра аласың. Қара, осындай құрды қандай. Уголочек. Осыдан асса сен уже ары қарай құрастыра алмайсың. Осының бер жақтарына құрастыра аласың тек қана. Осында үй. Мына жаққа да тоже самое. Көрдің бе? И енді сен егерде пещерадан қайтадан кіріп шығып жүре алмай дейтін болса, мына жаққа лифт мынандай. Үстіне мінесің. Болды ғой. Кеттік басып. Үстіне мінесің, еніп асасың. Пещера деген осында енді. Меніңше жестко, да? Әдемі, әдемі. Ата берейін бе боттарды? Жоқ. Мына жақта боттарды сразу ату ошибка болады. Ботлар деген бар ғой. Агрессивный, сразу жүгіріп келеді ка біз түскеннен кейін. Грамотно, асықпа. Көп толпа келеді ка, пуш етіп келеді жестко. Бір-бірлей өлтіреміз. Біреу кетті. Екеуі кетті. Так, екеуі кетті пока что, асықпа. Опа. Ар жақта тағы да бір бот бар, ауайла. Өлтірдің ка мына бергісін? Жоқ. Олда біреуі. Хорош, аржанда тағы да бар, көк қызыл тұрба жақта. Олда. Ай, хорош. Жоқ, аржағында өлген жоқ, аржағында тұрба. Аржағында. Жоск тигізет налар деген бар, он пашамайттыр. Не келісі отырм, келдім на пушет. Хорош. Так, ботлардың ішін ұлтайт етсен бап, мекіс қара? Иә, сприч. О, как раз, вот мен соны айтайын де отырым. Міне, ботлардың ішін ұлтайт етсен бап, мекіс қара? Петерка патрондар түсіп атыр. Кетті, асықпайдан. Әне, тазыр. Давай, өзіңдікі. Әдемі. Голографпен атқан кайфті, ә? Кайфтан. Бүгіл ботыл ұлтайты сол, тағы да кәм хил, патрондар түсет ішіне. Опа, келді аржаңа. Қал, пуш. Хорош. Мынау енді тренировка сияқты ғой саған. Ботлар деген. Мишендер ғой, андай мишендер. Опа. Осылармен атысып, жаймен атыстың несін, механикасын түсініп ал. Берсе адамдармен атысқанда оңай болады саған. Бүкіл этажды чистить шығу керек. Адам. Опа, келді. Ей, артта. Өлді. Бүкіл ботын ұлтайды еді, Микс, бүкіл ботын ұлтайды еді, қалдырма вообще. Наяқтарды бәрін істеп тұрдым, нанын істедің бе сенде? Жо, ұлтайды еді. Шын қара. О, келді біреу. Пуш. Әдемі. Хапыңды қарап отыр сосын. Шприцтерді тығып отыр. Бинттерді жиіп бәрін кәдімгідей. Оран атып тұр. Ой, красавчик. Все, залутай. Все, кеттік, не делса. Көтерілеміз үстіне. Енді қазір Микске вертолетті береміз ал. Коптерді. Кеттік. Ей, маған бір екі зат айтын қойшы, қалай істеу керек. Өзің түсініп аласың, жүр. Ей, осы ұлтты өлмейміз, ей, өліп қалмайды етіп. Қазір дұсы қақастайсыңдар. Қазір қақастайсыңдар, қазір көрек. Мен де отырам ал. Мен де отырам, көрек. Егерде айтак бетсең, Микс дәлім мен сияқты, да? Просто красавчик боласың. В общем, мышкімен қозғалтасың. Мышкімен туда-сюда.
Көрме? Оп, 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 оп. Көрме, көрме, көрме. Ема, мен мынандай болып сразу деп ойлаған жоқпын ғой, ема. Ты че, ана? Ема, бәрігі тұрған ұлтымыздың? Е, судың аса тұқып садың бізді. Бәлі, е, мүшкі контроль жазда жүрші, ты че? Мүшкі айды. Мүшкімен істеп тұрың ғой? Жоқ, мүшкімен жаймен қатты таппайсың. Понял, бі жай, бүйтіп жаймен қозғалтасың да? Айтмейсан қиын деп. Мана саған, манақта NPC көріпті өргенде, су жүзе құлататын едің сен. Последний. Я достал. Давайте смело лайктарыңызды басып, қолдап кетіңіздер. Рас қалай жалпы өзіңе? Бірінші ашшыны. Бірақ қиын екен деп ойнау. Оо. Өте қиын. Оо. Бас керек. Бас қатты керек. Басқа ойындарға қарағанда. Все, давайте достар.